Болсын. Міне, енді басымыз қосылып отыр. Алла Тағала өйстіп басымызды қоса берсін тойменен. Туған күндеріңіз құтты болсын. Әрқашанда Алла соны көбейте берсін. Жасқа жас жеткізе берсін. Дастархандан тойға жайылсын. Елдеріңіз сау болып, бастарыңыз аман болып, осылай күліп ойнап жүре беріңіздер. Немерелеріңіздің қызықтарын көріңіздер. Әрқашанда Алла Тағала соның бәрін қолдай берсін. Әмин. Әумин. Ал құда, құдағилар, көпшілік қауым деп қояды. Жиналған қауым. Иә, жиналған қауым, бүгін, мінекей, мерейтойға жиналып отырмыз барлығымыз. Ал туған күн құтты болсын. Деніңіз сау болсын, тұрсын дейді, өмір жасыңыз ұзақ болсын. Қосағыңыз бен қосағарыңыз, балаларыңыздың, немерелеріңіздің қызығын көріп жүре беріңіз. Аман есен болыңыз, бауырыңыз бүтін болсын, мына бауырларыңыз аман болсын, балаларыңыз, немерелеріңіз аман болсын. Сізге әрқашанда әйел бақытын тілеймін. Әрқашанда бақытты болып, осылай жап жас болып, жасарып жүре беріңіз. Иә, балаларыңыздың арқасында, жолдасыңыздың арқасында аман есен болып жүре беріңіз. Ортамызда барлығымыздың ауырмай сырқамай, ең бастысы денсаулық, денсаулық тілеймін сізге. Өмір жасыңыз ұзақ болсын. Кішкентай подаркам бар, соны берейін енді. Ардақ, сен 35-ке келіп жатқан. Кеше Марат айтқандай. Ана Разия тәтенің, Разия тәтенің айтыпты. Кім айтты, тәте? А, менің қызым ғой. Мана музыка қоймап, сотканы нетіп. Мама, құттықтап жатыр. Ардақ тәте 60-та ма, не деп. 60-қа келді ма деп. Ой деп. Иә деп жатырмын. Ей, түкір деп жатырмын, мен жас. Иә, келіңіз. Салатты дейін десем, салатқа ұқсамайды. Наурыз қалай ішпесін? Назко суретке түсіп. Иә, мен видео түсіретін, видео, видео. Видео, видео. О, құтты болсын. Жұмыста тоңбай, жылы болып, сәнденіп жұмыста отырыңыз, әдемі болып, өзіңізге жарасатын. Киіп алып, сәнденіп Иә, отыратын бол. Жарасымды болып, мінекей, мынау. Ой, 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 ой. Мынау, міне, Технический, технический. Құтты болсын. Осындай алтындай жарқырап, жайдары болып ортамызда жүре беріңіз. Әмин. Күш жарасады екен. Е, Жанар кімге тартты десеңші. Сен іздеп арманым, Сыр бойын шарладым. Сен іздеп арманым, Сыр бойын шарладым. Кете ме осылай, әніміз қосылмай? Аяулы жаным сен едің, көрсем деп келемін. Жаз еді күлкіңде, қайдасың бұл күнде? Сен іздеп арманым, Сыр бойын шарладым. Сен іздеп арманым, Сыр бойын шарладым. Алдында бір бақыт тұрғандай, тілі қатып, толқынға қарап ойланам, әндеттім жай ғана. Жаз еді күлкіңде, қайдасың бұл күнде? Сен іздеп арманым, Сыр бойын шарладым. Сен іздеп арманым, Сыр бойын шарладым. О, той деген осылай, иә, өлең айтып жатыр ма, иә? Дұрыс, дұрыс. Келесі тост, біз, міне, тост сөйледік, өлең айттық. Келесі тост сөйлеген солай айтады енді, азанды кеш. Бәрін айтады. Айжан молодец, поддержка беріп отырады. Айжан болса. Енді бізге де көмектеседі деп ойлаймыз. Жоқ, мында группа поддержкалар жақсы негізі. А, солай шығар деп. Золотинка за всех. Бір тілек, бір ән тосамыз. Біз қосылып отырамыз. Иә. Тәте екеуміз. Асылхан жеңге сол үшін ғашық. Өлең айтқанда. Да? А, өзің айта ма? Ал мен Қазір айтады. Тілек айтып жүрейін. Аха. Бізде айтатын обычно, совещание болып жатқанда айтатын, чисто по-английски: «Отыра беріңдер», — деп жай. Ал Ардақ, мына туған күн құтты болсын, дені сау болсын, екеуі бірге ары қарай жасай беріңдер, балалардың, немеренің қызығын көріңдер, бәрі жақсы болсын, сол жақсылықта, қуанышта жолығайық. Сосын енді мен көп сөйлемей ақ қояйын. Жаңа құдағидің берген нетті ғой, жаңа нетті ғой, мен мына нені берейін, чуть чуть қосып, Тилманның орнын қайтадан алып қоямын кабинетке. Қара, енді кім шығар, басқа шығар да, Кендебаева. Ну, шамалы қосып, орын алып қоюға болады қайтадан. Асылхан жеңгей, сіз сөйлеу, сосын Ақтөбенің жеңгем өлең айтады. Судан. А, Аха. Қазір. Құтты болсын. Денсаулығың мықты болсын. Балдардың қызығын көр, немеренің қызығын көр. Бәрі жақсылық саған тілеймін. Әмин, әмин. Бәрі жақсылық. Әмин. Долгих лет тебе. Әумин, әумин. Әмин, Аллам берсін. Ал, алып қойыңыз. Балалардың қызығын көріңдер, немере сүйіңдер, шөбере сүйіңдер. Осы қалаға көшіп келген жылы осы үйді ауылдағы үй сияқты деп келсем, жайттым. Серік папамды көргенде, Ардақ папамды көргенде ғой. Бұрын енді осы үйде болдық қой, қалада ешкім үй жоқ. Сонда мына жерде тізіліп жатамыз ғой. Содан бір күні Бәтима келсін, не таттайды. Ана үйде. Бірінші этажға үйде ғой, бірінші этаж. Бірінші этажға. Иә. Ойбай ай, қысылайын енді, қан ішпей, қан ішіп келсін, автобус тоқтап қалған. Масқара. Мен қызыммен үй іздеп жүрміз ғой, бәрі қымбат, марқұм бар. Сонда былай жатамыз ғой, масқара. Сол кейін Серік қайда ғой, әй, ертең саған бәрін береді, қашан береді дейді ғой маған. Осы пенделеріңе қарай бәрі күшті болады деймін ғой. Енді қашан береді деп айтады, білесің бе, Серік? Сол осы үйге келгенде папам мен апамның ағанда, иә, Алланың бергені. Ардағым, ой, айналайын болсам, апамды бақты, папамды бақты. Апам кетіп қалса, папамды бақты, ой, жылай бересің. 7 жылдан кетті ғой, ер адамды бақты. Көңілін тауып, бүкіл бәріміздің, менің екі баламды оқытты. Айналайын. Сол енді жақсы, өмір жасың ұзақ болсын бұда. Қуаныш, той көп бола берсін. Мына енді 60 жасың құтты болсын. Мана кім айтады? Енді қағаздағы кольцо деп ойлайсың ғой. Құдағи сияқты енді мана бір күшті нем бар еді, онда там не ұмытшақпын. Содан қызым айтамын ғой. Әй, мен деймін, сен емес, ана инстаграмды қараймын ғой, сондай. Ой, сіз де айта береді екенсіз өзіңізге бірдеңе. Ол деген адасып кетеді атына адам. Енді мен қай жерге қойғанымды білмеймін ғой деймін ғой. Сол қыз ұстайды бәрін. Қай жерге момент ұмытып қаламын, білмеймін. Қазір сондай болды. Сондай. Мен ұмытамын. Бәріне шай ішпегенімді ұмытып қаламын ғой. Сыбаны қайтарып алды ғой. Ұмытып қаласың. Мен ұмытып қалатын шығар болдым. Бәріміз ұмытамыз. Ауылда жүргенде, құдай ботамаса, менің бүкіл документтерімді дайындап, ол кезде пенсияға шығу қиын ғой, жүректі нете алмадым ғой, дем ала алмаймын тыныш. Сонда жаңағы Ардағым көмектесті. Сол кезде енді анадай бізде книжка деген де болмайды ғой. Ардақ, айта берейін ба? Ешкім жоқ қой. Туған күнің құтты болсын. Вот айтқан жақсы тілектер айтып жатыр, сол бәрі қабыл болсын. Өмір жасың ұзақ болсын. Дауыс бақытты, отбасың бақытты болсын. Немере шөбере көбейе берсін да, солардың қызықтарын көріңдер. Бәрі жақсы болсын. Тек қана осы да, отбасыда тек қана қуаныш болсын, сол бәрі жақсы болсын да. Қандай өмірде жақсылық бар, сол бәрі сендерге келсін. Сол соны құттықтайық деп саған да біз мынандай сыйлығымыз бар. Денежный. Да, денежный. Это что-то себе Ближе и ближе. Да, часть путь вам можно купить. Ардақтың подаркілері күшті болды. Енді өзі де күшті ғой. Не, ана Диләрәм жасап Ай, сен өзің де күшті ғой. Конвертте болады екен ғой. Мен қонша шыға қоймаймын ғой сосын. Қымбаттан ала кетті кесеген. Неше түрлі көмекшілер келіп жатыр подарка. Иә. Ана ыдыс аяқ жуатын деймін бе, сондай Спасибо. Иә, сонда Сосын ана робот деймін бе, пылесос келіп жатыр ана өзі. Ал енді Айгүл сөйлесін. Давайте. Ыдыс жуатын машина күшті болады. Мультиварка ма сосын? Құттықтаймын. Мультиварка ертең да. Негізі 60-қа ұқсамайсың. Пенсияға шыққанда білмеймін енді қандай справка бересің. Жасқа толып. Пенсияға шыққанда. Жоқ, іше берсеңші, іше беріңіз. Енді саған тілейтін денсаулығың зор болсын. Іше берсеңші. Жылы жылы қосыла берсін. Өмір ұзақ болсын. Беріп жіберіңіз. Серік екеуің бірге болып бақыт тілеймін. Сенің Серік арқасында сен былай жақсы көрінесің, Ардақ, потому что Серік көп нәрсе өз арқасына алып, өзі істеп жатыр, білемін ғой көп нәрсені. Как сам көмекші ретінде болып тұр қазір. Сенің жұмысың көп, білемін, жұмысың сенікі. Не ғой енді, қиындау адамдармен жұмыс істеуге, денсаулықтарын нетуге. Но негізі, Ауыр вот ғой жұмысы. Көбінесе клиенттер, которые маған келеді ғой жұмысқа, когда естиді Исаева Ардақ, ой, это наш лечащий врач деп шығады ғой сразу. Самый лучший врач в городе дейді ғой сразу. Мен қуанып қаламын, это, говорю, моя сестра дейді. Правильно. Вот. Сонымен, несмотря, как говорится, на твой возраст и то, что ты такая у нас стройная, нежная, но за твоими плечами стоит огромная работа, я хочу сказать. То здоровье тех людей, которые действительно тебе доверились. И они это получили, потому что ты вкладываешь все свои усилия, свой труд, это все свои возможности. Это нелегко тебе дается, но люди тебя благодарят. Это немаловажно на сегодняшний день. Мало кого врачей благодарят, но слышу, ты самый лучший врач в нашем городе. Мне это очень приятно. Енді сендерге только отбасыларыңызға тілейтінім бақыт, береке, шөбере, немере мен шөберелері көріп, солардың қызықтарын көріңдер. Мынандай әлемде қандай жақсылық бар, соны бәрін сендерге тілеймін. И Құдайым нұры ешқашан да таусылмасын, мәңгі жауып келіп тұрсын сендерге и бала шақтарына таусылмай. Әумин. Бәрі жақсы болсын. Біз сені жақсы көреміз, мы тебя очень сильно любим и обожаем. Бәрі жақсы болсын. Аминь. Әумин. Бәріміз мақтанамыз. Это моя сестра. Менталитет адам. Мен де көп десе мазасын алмайын деп ойлаймын. Сол кезде енді Ардақтың жұмысы көп. Ауыр ғой. Серік келгенде де айтамын ғой, Серік, сен үйде өйтпей. Жұмысы ауыр. Оның жұмысы жаман ауыр, адам деген көп, бәрі баспен сосын компьютерде отырады, нетеді ғой ол. Бірін сол ол сотталып кетеді деп мынаны шошытып Иә, адаммен беремін жұмыс ғой. істейді ғой, адаммен Иә, жұмыс істеу адаммен оңай жұмыс емес. істеу оңай емес. Серікке де айтамын ғой. Иә, сосын нетеді. Сол өзім ана не қыламын да, тіпті ана нервыңа кейбір шегіне жеткенде барып Ардаққа әйтпесе мазасын да алғым келмейді, аяймын жаңағы Ардақты. Көріп жүрмін ғой мен, Құдай, ана жерде қырғын ұрыс. Случай Сосын тіпті болмағасын Ардақ нетеді, сосын Ардақ направлениені әйтеуір арасында нетіп өткенде жоқ деп келіп үйге келіп настроением жоқ болған. Бітті, мен менде дым да не де жоқ. Енді Мына не жоқ екен. Пенсияға документ жинар кезде опыты бар қағаздан сарғайтын документ. Содан нетсем, содан Ардақтан ойбай деп жылап жібердім ғой. Ай, енді ана врачтарға бардым ғой. Мен енді ангиохирургқа жібердім ғой, Ардақ. Ә, Маған енді бала екен. Күшті айтады. Немесі несі бар екен? Жақсыңдар ғой, айттыңдар. Өмір жасың ұзақ болсын. Сергек өмірге қартайып, бала шағаң қызын көріп, немере шөбере сүйіп, ортамызда ойнап күліп жүре беріңіздер. Дастархандарыңыз ұзақ, қуаныштарыңыз жайыла берсін. Ал барлықтарыңызға денсаулық тілеймін. Құдай саған біздің отбасымыздың атынан, папамның атынан неміз бар, сыйлығымыз бар. Әкесі екеуінің. Бриллиант. Бриллиант. Бриллиант жалтылдап тұр. Рахмет. Енді бір ауыз сөзің болсын. Ал. Ал, бісміллә. Ал не айтайын мына Ардақ, мына келіп жеткен туған күнің құтты болсын, денің сау болсын, әрқашанда осылай анамыз болса да жоқ, анамыздың орнында жүрген біздің Ардақ үйдің үлкені, анамыздың көзі, иә, мінезі де бәрі де өзі анама ұқсайды. Мен бұзықтығым мынау әкемнің жағы өзі етапта. Біліп отырып біледі. Иә, Ардақ. Иә. Иә, Ардақ аман бол. Сені көргенде анамыздай боламыз, анамыз көргенде боламыз. Ана өзіміз жас сияқтымыз, анамыз сияқты сыйлаймыз. Мен айтамын, мынау қосағы мен қосағы дейді. Серік екеуің аман болыңдар, балалардың қызығын көріңдер, дүбірлі шүбірлі болыңдар, үлгілі семья болып, алды қаяққа тартса, арты сойққа тарбайды дейді. Сіздерге қарап біз келе жатырмыз. Иә, мынау балалардың қызығын көріп, немерелердің шөберенің қолына май жалап, жасаған осы жасты тағы біреуін жасап, соны көруге бізге нәсіп етсін. Аспанымыз ашық, заманымыз тыныш болсын, бәріміздің отбасымызда қуаныш болсын, той болсын, бауырымыз бүтін болсын, бауырлар аман болсын екі жақта да. Ардақ ана ата енесін бағып, батасын алған, Иә, батасын алған, иә. Ардашкам дейтін. Иә, тұрған бойы ғой енді. Картошка шытпайтын, қолы жаман болады, дәрігер. Қол қарайып. Өмір жасы ұзақ болады деймін. Иә. Сол мен сол айтқан Серік айтады, қашан береді? Иә, несін батасын алған келін ғой енді. Келіні қыздай болып нетті ғой енді. Сол барлықтарыңызға той болсын, жұғысты болсын, юбилейлер биыл бар, келе жатыр, жаңа айдың аяғы деп жатыр, жылдың аяғы деп жатыр, келе жатыр сол. Тойлап жүре берейік юбилейлерді. Сол. Серіктікінде өткенде бола алмай қалдым. Иә, бір тал өзі бір тал қызым бар ғой, соның несіне бардым. Қалай жүріп жатыр, жақсы. Дипломын алды, қызыл диплом алды. Ой, құтты болсын. Консерваторияға грантқа түсіп жатыр. Ой, құтты болсын, жаным. Той әлі алды екен ғой. Құдайға шүкір деп жатырмын, әйтсе бір жылы 1 200 000 екен. Сондай болады. Тәуба, тәуба деп жатырмын, Аллаға шүкір. Қыздар нетіп жатыр, бәрі жақсы. Аллаға шүкір, қуаныш бола берсін, той бола берсін. Бізге жұғысты бола берсін, бәріміз аман болайық, өмір жасымыз ұзақ болсын. Әмин. Отырмай бәрін Ана қандай факультетінде? Дәстүрлі әнші ғой. Дәстүрлі әнші. Ол бала, болатын бала. Тіліміз Тіліміз тасқа, түгілден сақтасын, я баламыз. Алла. Ал енді сол үшін бір ауыз өлең болсын. Нағыз өлеңшіге келсе сотым сен. Қалай ұмытып кеттік, қалай ұмытып кеттік, ми қалды. Айжан екеуің қатар отыр екенсіңдер. Уже 4 адам өтіп. Айға үшеуі, 5 адам. А ойбай, подаркамды айтпаппын, подаркам 8 литр самовар алып келдім. Сосын гүлім бар. 3 дауысты айтыңдар енді, 3 дауысты. 3 дауысты айтайық па? Айгүл үшеуі. Бақытгүл, Айгүл үшеуі енді трио болды. Ал орысшаларын айта беріңіз, өмір жиын айтайық. Я орысша бар ғой. Сендер орысшасыңдар ғой, орысшаларын айта беріңдер. Біз жал қосылайық. Орысшаламыз ба? Да? Орысша. Днем рождения. Днем рождения біледі екен бұлар. Давай қазақша. Қазақша нет. Жоқ, орысша да ештеңе жоқ. Жоқ, айта беріңдер, рас. Подпевать будет. Лучше Қазақша. Тамақ болмады. Қазақша же көп жедік. Қазақша да, орысша да бәрін айта береміз. Тәтті екен. Мен өзі орыс, Ет мен алып жұмыс ет істеген алып бәрі орыстар болған. Ет күшті, аха, прям Орысша, орыстармен дружить еттім ғой. Да? Подружкаларым бәрі орыстар болған. Татар болды, башкир болды, жетеді. Өткенде кімнің ұзатуында орыстар болды ғой? Болды, болды. Тойда. Тойда орыстар Күшті болды. биледі ғой. Особенно вот құда. Никогда не забуду. А, бәсе. Бұның ана біздің басқа тойларда олар Ана ботаникте бір істейтін ғой, иә? Орыстармен. Күшті билейтін, күшті билейді олар. Сондай болған. Иә, орыстар болды ғой. Танцор диско ғой осы себе на Жаңа передачу. мен бір нәрсе есіме түсіп кетті да, жаңа. Сен жаңа патриотический бір сөздерің кетті ғой жаңағы, Иә. да? Ана сол кейде мен ана жұмысқа барамын ғой, ана жұмыстағылар ішкет ішеді, ішкенде сол таңертең нелерін қарасам, бутылкасын қарасам, жаңағындай тау самалы, родина мать зовет. Патриотический не. Как не выпьешь? Жоқ, бутылканы айтамын да, мен айтамын, блин, это басқа мына нетпедім, родина мать зовет. Как вас тут ругать будешь? Есіме түсіп кетті ғой. Ал айтыңыздар өлең. Ал өздеріңіз бастай беріңіз. Мен день рождения орысша білмейді екенмін. Басқасын білемін орысша. Қазақша. Орысшадан әйтеуір бір ұмытпайтын, Кленді ғана ұмытпаймын мен, соны жақсы білемін. Күшті өлең ғой Клен. Кленді орыстар жақсы көреді, соны айтады. Орыстар бәрі жақсы көреді. Там Жақсы где көреді. клен шумит деген сон. Біздің Келмес соны айтып берді. кезімізде сен нететін тұғынбыз, гитара. Ана туралы өлең айтайық. Ал, айтайық. Шығады сол. Біз шамалы басын айтып А, Ана туралы айтыңыздар, ана туралы. Иә. Шешірсем сарнарым. Жабықсаң. Сағынсаң табынарым. Ашым шалқып күлсең табынарым. Дауысымыз келмейді екен. Иә, танамыз келмейді екен бізге. Басқа айтайық сонда. Жүрегімше толғайды. Күніңмен қарсы алам өзіңді, сәбилі сөзіммен арнаймын сөзімді. Бұған да келмейді. Ой, құдағи, мақтаған болмай ма? Сөз қалай тағы? Көргенше анажан. Көргенше анажан, аңсаймын толғанам, қабыл ал баламның сәлемін жолдаған, қабыл ал баламның сәлемін жолдаған. Сосын ауылда тұратын наоборот сендер күшті айтуларың. Ауылда айтады ғой. Өлең кітаптары шығып тұрады. Ай, осы Керемет, ауыл соткадан- бар еді ғой анау. Бір шал- Соткадан текст тауып алып. Өлең кітаптары. Менде бір жерде бар еді, бір шал. Қайнайтын пештеріңде қайран анам малынып қара терге, таңертең түс құятын кештерінде, қайран анам малынып қара терге, таңертең түс құятын кештерінде, қойдың қия отыны құрғақталған, қара мұржа түтіні будақталған, таң бозынан тұратын қайран анам бір шәугім шай құятын қаймақталған, таң бозынан тұратын қайран анам бір шәугім шай құятын қаймақталған, тезек теріп келуші қыраттардан су әкеліп құятын бұлақтардан. Қанат қағып, өзіңнен жырақтаған. Қара шәугім, қалдың ау қара қоста, қанат қағып, өзіңнен жырақтаған. Бір шәугім шай, ішейік сыр ақтарып, анамызды ешқашан жылатпайық. Келіп кетіп, тұрайық сағынышпен, айлар емес, ара күн бір апталық. Қараған ешім құт болып тұра берсін, тамған терін анамның құлатпайық. Тамған терін анамның құлатпайық. Нағыз ауылдың әні осы. Енді айтайын, сіз айтатын тұғынсыз мынаумен. О, молодец! Молодец! Тағы бір өлеңші. Ал, енді екінші. Молодец! Айтшы айтшы енді тағы да. Күшті кеткен, молодец! Осында шаңырағында бүгін жақсы отырыс болып жатты. Оның себепкерін тәтем 60-қа келіп, мерейтойыңыз құтты болсын, мерей жасыңыз, өмір жасыңыз ұзақ болсын, деніңіз сау болсын. Күліп ойнап өйстіп ортамызда жүре беріңіз, қартаймаңыз, қажымаңыз. Екеуіңіз әрдайым отбасыларыңыз аман болып, осы көрінген балаларыңыздың қызығын қызықтап, немере шөбере сүйіп, күліп ойнап жүре беріңіздер. Мен тәтем өзі енем сияқты. Мен түскенде алдымнан күтіп алған тәтем. Енем әрі абысын, абысын етпеймін, енем сияқты көремін өзі. Осы тәтемнің жүрген ізімен жүріп келе жатырмын артында. Әрдайым сіздің жақсылықтарыңызды мерейлетіп отырамыз. Тәтем өзі ауылда да шапқылап дәрігерлік маман жұмыс істеген. Ауылдағылар айтып отырады ғой өзі. Ауылда шапқылап жүрген ардақ демді қазір қалада да сондай дейді. Шапқылап жүгіріп жүреді деп. Иә. Еңбекте жемісті болыңыз. Аман есен пенсияға шыққаныңызды көрейік. Әрқайсы сол еңбегіңіздің жемісін көріп, пенсияңызды осы немере шөберелеріңізге жаратырыңыз. Осылай отбасыларыңызға тек қана қуаныш той болсын. Аман болыңыздар, отбасыларыңыз аман болсын, барлықтарыңыздың көрінген балаларыңыздың қызығын қызықтаңыздар. Аспанымыз ашық болсын, заманымыз тыныш болсын. Әмин. Осындай күлкі ойыннан аясы жарамайық. Басымыз бірігіп, осылай отырыстар көбейе берсін. Әмин. Өткенде бөліп ана Байқоңырдан құда болдық дедім ғой. Әже. Тәтем әрдайым осындай аппақ ақ жаулықты әже болсын. Жап жас Алланың берген жасымен жасап жүре беріңіз. Әмин. Қартаймаңыз, қажымаңыз. Алла тағала жақсы қартаюды нәсіп етсін. Әмин. Әмин. Айтқаның келсін, әмин. Әсел, саған қарағанда көп подарка алдым ғой. Азын жасап кеттің, ардақ. Құда, кеше біз Байқоңырдан не алдық дедік қой, келін алдық дедік қой. Сол Серік дегенмен құда болдық тағы да. Әйелінің аты Шарбан ба еді? Шабан. Шарбан. Шарбану. Иә, Шарбан. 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 Шарбан деген соның несін алдық. Осы талапта әкім болып істеді. Иә, бұрын әкім болып Ал, кеш, алыстан Алыстағы жаңа таныс, жаңа таныс, жүзсек талғаш қайықта. Ұшқыр қиял кетті алыс, бұйырмашы айыпқа. Самал болар толғандырған, айдын шалқар келбетің, сәулем мені ойландырған сенің жарқын келбетің. Тәте, айтсаңшы. Көлдің жүзін нұрландырып тұрма сенің дидарың. Сол бейнеңді тұрған күліп су бетіне қимадым. Ескегіңді берші маған, мен есейін, сен еспе. Сол күлкісі сылдырлаған сенің күлкің емес пе? Ашылғанда айдын көлде үлкен өмір есігі, су бетінде қайық бейне махаббаттың бесігі. Жылжы қайық осы көлден, жыл толтыршы жаныма. Махаббаттың бесігінде тербелейік тағы да. Жылжы қайық осы кезде, жыр толтыршы жаныма. Махаббаттың бесігінде тербелейік тағы да. Болды ма? Болды ғой. Бес. Сіз жатқа айтасыз ғой, біз қарап айтып отырмыз. Сөздің несін де білмейміз, сорып жатыр. Асы жоқ, есі жоқ. Ал айтыңыз. Жұп болсын. Ана соттың ішінде тағы бар екен, 10 шақты өлең. Одан да көп. Аңсаған бақытым сияқтанып, ай туып келеді қияқтанып. Жол жаққа қараймын, сен жоқсың арайлым. Кешікпей келем деп ең, мен тұрмын елеңдеумен. Жол жаққа қараймын, сен жоқсың арайлым. Кешікпей келем деп ең, мен тұрмын елеңдеумен. Кешікпей келем деп ең, мен тұрмын елеңдеумен. Болды деп қой. Жасқаны тамған жерім ауылым, шабытымның асқары саңғылшы еді ауылым. Жастығымның куәсі шырқыраған ауылым, жусаны мен жуасы бұрқыраған ауылым. Неге қосылмайсыздар? Жусаны мен жуасы бұрқыраған ауылым. Биік-биік шың құзға құмар қылған ауылым. Бүлдіршіндей бір қызға сыңар қылған ауылым. Ән мен таңды атырып, ән салдырған ауылым. Сарымыз сапырып, тамсандырған ауылым. Сары қымыз сапырып, тамсандырған ауылым. Көк түтіні шұбатып, желек созған ауылым. Ай көрмесем құмартып, жүрек қозған ауылым. Көк торғындай көктемде сағым қуған ауылым. Алып шапар шеккенде Сағындырған ауылым, алыс сапар шеккенде, сағындырған ауылым. Сіздерге мына ауылда айтып жатыр, ауылда. Еске түсірсін, Вообще күшті болды. Қара. Баяғыда осы апамның қарындасы болатын, Ғайни деген, қайтыс болды ғой. Сол, иә, Сатпаевтан қалаға келгенше осы өлеңді айтып беретін, Москвичте отырып алып. Өлең айтқанда. Өлең айтқанда. Ай, өлең айтқан. Төрт, өлең айтқандар. Самолет бар, самолет Астанаға ұшады. Оны айтасыздар, қазір айтасыздар. Ай, күшті өлең айттыңыз. Маған үйретпейін деді. Сен күшті өлең айттың. Жаңа сен орындайсың. Айжан екеуміз сүйіп қой. Жоқ, той бастапты. А, той бастапты. Папасы. Өлең айтқанға беріп жатыр, өлең айтқанға. Қазақ елі. 60. Бір сом беріп айтқызған, бір сом беріп айтқызған. Айтсын деп әкеліп жатыр, өлең айтсын. Өлең айтсын деп беріп жатыр. Сайтқа кіріп не етесің? А қандай сайт ашылды? Қазақ елі. Қазақ елі? За 16 тысяч? Отлично же, да? Ну, наверное, Ну, не каждый. не, не, Бір адамға, да, им же невыгодно. Нормально. Қай жаққа? Астанаға? Он алты. Неде бар ғой, 16, 16-тан 22-ге дейін. Скидкамен деймін да, біз мысалы 16 мыңға ұшамыз, қайтамыз, немен, 16 мыңға. Астанаға. А полный билет қанша тұрады? А? А былай қанша? Полный 30. А полный 30 бірдеңе, 45, арқалай. Так, 16 мың. Екі 16 мың адамға. нормально? Екі адамға ғой. Не, нет. Бір адамға. Бір адамға. Москвалар бұрын алып қойған ғой, иә, билет. Алынмайды ғой. Ертең асты ма, үсті ма баратын? Үсті. Ойбай, ай, сендер сөйтіп үйреніп Е, тұра алыпсыңдар. тұрыңыз. А бала қалай? Тоже Тоже үсті бізбен. Жанымызда. Билет Балалар бар, балалар. Заранее алмаса болмайды. Ey жаным, şu kudret yerini kabul et. Ey Kur'an'ım olmasın. Ol yola başlasın. Gayrı koşsa koşma kollasın. Bak desin başlarına. Bereke versin aslarına. Kendisi düşman kalsın. Bak kalsın. Kılılar. Күлге айтып жақсылық қабыл бақсыландар. Осы қошансыздар жеңіл қабыл немере сүйіп өмір бір өсіңдер. Осы қош бәрі саралап әумин. Әумин, Аллах бар. Айтқаныңыз келсін. Әумин, айтқаныңыз келсін. Иә, тіс жоқ қой соны. Ал енді видеоға түсіреміз. Бәтима, ай. Видеоға түсіріп отыр. Видеоға түсіріп. Жаным сол. Артистка ғой. Рөлде кстати. Как раз балалар қабылдап жатыр ғой балаларды. Мына да апару керек. Тойда да жоқ болды, ойбай, ай. Білмейді ғой, кішкентай. Бар. Сізде де. Не істейсің ал ақша бар болса? Өлең айтасың ба? Ойбай! Менің Жансұлу қымбат қызым сондай тұғын кішкентай кезінде. Барған үйге барады ғой. Сосын өлең айт десе, айтпайды, биле десе билемейді. Сол жаңағы мен ағаларым айтады ғой енді, кіленкіде. Қазір біз ақша береміз, сен өлең айтшы десе, соған өлең айт дейді. Жансұлу кері болып тұр ғой. Сенде ақша бар ма, сенде ақша бар ма, сенде ақша Нағашы апасынан тапқан ғой да. Айт берейік. Өзім беремін, өзім. Ал айт, ал айт. Сумкада дым. Бар, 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 бар. Келеді мына. Болды енді, сұрай бермесең, мына жерге тұрып айтсаң, айтса енді. Ал айт. Ал айт. Қалай береміз ақшаны? А, міне Су. су. Міне, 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 су. Сок. А, Су алып барып айтасың болмаса. Жай су ішесің ба, жай су? Сен самалар жүрсіз адамдар көрсеткен. Ойбай, молодец. На, билеген. А, биле. Оқымайды, бірақ қазір өйтіп санайды. Ұялмай кейбір балалар ұялды. Тура шашы аумайды қояды өзі. Шашы бәрі аумайды. Өйткені Астанаға келген апасынан үйренген ғой жаңағы. Бір қарапасы келген ғой. Жемей емес. Вы молодец, жаным. Шаршамайды ма? Аяқты бара тасылап қояды аяқты. Ешкім салмай қой деді. Ой, молодец. Көп биледің? Жако. Жако билем мен. Жако билем, Маруша ап билем. Жакоға бермей ақ қой, өзі өзі ақ алып береді ғой. Оған бермей ақ қой. Ал Жансұлу тәтеге беремін, Маруша береді дейді. Бермей ақ қой, папаңа бер. Папа бермей. Жоқ, Жансұлу бар. Жансұлу тәтеге беремін, ананы Жакоға беремін. Папа басай. Ой, басты, басай. Бір аяқпен тұрған тұтаға сен. Қазақша, қазақша биле, қазақша екен. Қазақша қойып қояды. Жақсы біткенінде бүйтіп тұрады. Бәрін Қазақша билесің, қазақша. Қазақский би билейміз. Папасы. Ютуб каналы бар. Қазақша билейді, қазақша. Әмін. Қазақша билейміз. Қазақша билейді. Бүйтіп қолды бүйтіп майыстырып қазақша билейді. Ал. О, о. О. Хамажан, ал. Қазақша билейміз. Ал қазақша. Ал, Жақын биле дұрыстап. Қазір қазақша билейді. Ақырын сәндеп тұрып биледі. Қазақша билейді. Әне. О! Ай, молодец. Қазақшаны қазақша. Күшті айтады екен. Қазақша киім тұру керек қой. Бар еді ғой. Биде, биде. Көйлектер бар еді ғой. Капрон көйлектер бар еді ғой. Иттер дұрыстап билеп қой қазақша билеп. Баяғыда Диляра естіп үйренді ғой телевизордан. Юбка киіп билеп жатса, жан таласып күндері юбка киіп деп ана телевизордан алып тұра қалады. Тартатпа қазақша Әй, билеп. молодец. Спокойно ақырын билеп. Ішіңіздер, шай ішіп отырыңыздар. Ішіңіздер. Қимылдар Біздің концерт көріп отырмыз, шай ішіп. Қимылдар үйрету керек. Қатты кетті. Бірінші стол ән болды. Екінші стол би болды. Ой, әжесіне күшті. Мерейтой. Әжесі көріп отырсың ғой, иә? Көріп отыр, көріп отыр. Қазақша билеп, әжесіне билеп беріп жатыр. Айтып жүреді ғой әже. Атасына өлең айтып берген, әжесіне билеп беріп жатыр енді. Ертең көресіңдер осыдан рахат ертең өскесін. Қазір өскен кезде. Үй жаным сол. Шаршаған. Шаршаған жоқ. Қазақша да былай да. Шай ішіңіз. Мә. Біткенде да бүйтеді. Тата синда. А? Тата синда. Болды, жетеді. Рахмет. Көп рахмет. Рахмет. Бір демал, демал. Тава. Ал керек қызы. Болды, демал. Шаршайтындай болды ғой құдай. Шаршайтындай болып екі би билеп. Иә, тоқтамай билеп. Ана қазақша, қазақша қимылдар істеп жатыр. Сосын аяғын күшті аяқтайды. Әлі бесте ғой енді. Музыка тоқтағанда бұл да тоқтайды. Бүйтіп істеді ғой. Дарын бар ғой, дарын. Енді әлі кішкентай бесте ғой әлі, ертең бірте бірте үйренеді ғой. Синда, андан синда асы жоқ. Синда асапа, синда асапа, синда асапа. И бабасы асапа. И болды. Болды ма? Қалғандарының ақша жоқ екен. Ата асапа неге бермейді? Кім? Ата. Ата. Одан ақша. Ата. Синде Неге айтпайды, одан ұят болады. Неге қата? Өлең айтады. Еңбегіңіздің жемісін көрдіңіз. Егіннің бақытын тілеймін. Тек қана жүзіңізден қуаныш кетпесін, көргеніңіз тек қана бақыт болсын, уайымыңыз жоқ болсын. Тек қана осындай дастарханымыз әрдайым осындай жақсы себептермен жайыла берсін. Барлықтарыңызға рахмет. Келіп құттықтап жатқандарыңызға, қуанышпен бөлісіп жатқандарыңызға. Сол барлықтарыңызға дендеріңізге саулық тілеймін, отбасыларыңызға амандық тілеймін. Тек қана жақсылық болсын, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Қымбат. Саңыз немерелерінің қызығын көріңіз. Алла тағала папам екеуіңізді шөберелеріңізге жеткізсін. Барлықтарыңыз отбасыларыңызға осындай той тілеймін. Дастарханымыз тек қана тойға жайылсын. Денсаулық тілеймін әрқайсыларыңызға. Келгендеріңізге көп рахмет. Маманың туған күнін, қуанышын бөлісіп келе жатқандарыңызға. Ең жақын адамдар деп ойлаймын келіп отқан. Еле осы көңілін аулап келіп отырсыздар. Сол үшін көп рахмет. Жұмыс күні деп қарамай. Сол үшін көп-көп рахмет сізге. Әмин, әмин. Айтқандарыңа берсін. Үйдегі адамдарымыз бар. Өмір сыйладың, мәпеледің, ұл қызыңды жетеледің, мақсатыңа көздеген. Жылы Сөздерің жүрегімде. Өзің барда бұл өмірде жалын биік өзгеден. Анашым ай, көктемгі күндей, көктемгі гүлдей, нұр сепкен жаныма жанашырай. Сағындым сені, бағымның шегі, сүт берген анашым ай. Қолым менің қолама деп, қоласаң да жылама деп, бақыт тілер аяулым. Өзгесіз ана күнім шықпас, көк ішінде үнім шықпас, ат үстінде жаяумын. Анашым ай, көктегі күндей, көктемгі гүлдей, нұр сепкен жаныма жанашырай. Сағындым сені, бағымның шегі, сүт берген анашым ай. Көктегі күндей, көктемгі гүлдей, нұр сепкен жаныма жанашырай. Сағындым сені, бағымның шегі, сүт берген анашым ай. Жұп болсын. Қосып отыр, иә? Инабат, мінезі байыпты, кіршіксіз көңілі кірленсе айыпты. Ол да бір аманат, шайқама қайықты, әр әйел бақытты болуға лайықты. Анасыз туған көріпкен қай ұлтты, ақыл мен мінезін өзіңе сай қыпты. Әрбір мықты ердің артында тұратын, әр әйел бақытты болуға лайықты. Әрбір мықты ердің артында тұратын, әр әйел бақытты болуға лайықты. Бойында инабат, мінезі байыпты, кіршіксіз көңілі кірленсе айыпты. Ол да бір аманат, шайқама қайықты, әр әйел бақытты болуға лайықты. Қалай жүрегің несіне қаймықты, саған қол көтерген соншама қай мықты. Нағыз ер азамат, әйелдің тірегі, әр әйел бақытты болуға лайықты. Нағыз ер азамат, әйелдің тірегі, әр әйел бақытты болуға лайықты. Бойында инабат, мінезі байыпты, кіршіксіз көңілі кірленсе айыпты. Ол да бір аманат, шайқама қайықты. Әр әйел бақытты болуға лайықты. Әр әйел сүйікті болуға лайықты. Браво, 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 молодец. Той құтты болсын, туған күн құтты болсын. Өлең айтасыз, өзіңіз өлең айтасыз. Әйеліңізге қандай ән айтып береді екенсіз, көрейік. Бәріңіздерге уақыттарыңызды бөліп келіп жатқандарыңызға көп-көп рахмет. Ардақтың бүгін 60 жасы құтты болсын. Өмір жасы ұзақ болсын. Осы балалардың, немерелердің қуаныш қызықтарын көре берейік. Бәріңіздердің де отбасыларыңызда осындай қуаныш той бола берсін. Осы кең дастархан басында қуаныш тойда кездесе берейік. Бәріңіздерге көп рахмет. Әмин. Әумин. Ал, Ардақ сөйлесін. Сөйлесін сосын, өлең айтасың екеуміз қосылып. Ардақ күшті. Билейді. Все пошли в Ардах. Мен айтамын. Құрметті менің жақындарым, жиналып жатқан менің ең ет жақындарым, шынында да иә, жасай деген жоқпын, бірінші келеміз деді, анау келеміз, Бәріміз келеміз бәрі. Жарайды енді, тамақ ішейік, келгенін қарсы алып берейік деп. Не қылдық? Все айтады, ананы шақырмайсың, мынаны шақырмайсың. Мен ешкім шақырмаймын, келеді. Сонда айтқан ішінде Жаппар ағам да айтқан, шақырмайсың деп. Сосын бүгін Жаппар ағам өзі звондап тұр. Не бір шағын неге жасайық деген, оған да. Ойбай, рахмет. Неге неге шағын? Неге шағын? Тегін ұсап үлкен ресторан. 70-ке келгенде жасайды, Алла қаласа. Иә. Ой, әйел кісіге жасайды. Иә. 70-ке Онда келгенде. Нежелательно. Ер адам 60-қа дейін жасайды ғой, әйел адам Нам 70-ке всегда келгенде. 18, да? Онда Ардақ 70-ке дейін. Әйел почти не пес, еркектер жасайды ғой. Да, еркекке еще нормально, Тате, а вот әйелге не надо подчеркивать. Сол, рахмет келгендеріңізге, ниеттеріңізге, айтып жатқан тілектеріңізге, барлығы өздеріңізге де қабыл болсын. Уақыттарыңызды бөліп, келіп, қуанышымызды бөліп бөлісіп жатсыздар. Мында бір рахмет. Бәрі дендеріңізге мықты денсаулық тілеймін. Аңсаған армандарыңыз, тілектеріңіз орындала берсін өздеріңізде. Еңбекте жеміс, зейнеткерлер зейнеттің қызығын көріп, немере шөбере сүйіп, жақсы, тек жақсылықтар болсын отбасыларыңызда. Қуанышымызды бірге бөлісіп жүре берейік. Мына тәтем де келмейтін тұғын, құдайға да келе қоймайтын еді. Кеш кеш болса да, иә, денсаулығы жоқ, өзі білеміз ғой. Жүретін кезде жүреді. Жүрген рас. Жүретін кезде жүреді. Айжан ол мақтап жүреді постоянно бізді. Жаныңызда ғой деп. Айжанға разымыз. Бүкіл шаруамызды дөңгелетіп келіп, бітсе бәрін бітіріп. Өзі рас. Осындай асатып тағатын айтсам, мақтап жүрсің. Рас, рас. Иә. Сосын келіп бүкіл шаруамызды тындыра береді. Міне, балалар да келіп, барлығы қуанып жатыр. Сол, барлығыңыздың отбасыларыңызға қуаныш той бола берсін. Мына әкеміз аман болсын. Әкеміз Орталарында. Әкеміз иә, аман болсын. Біз де әлі бала сияқты өзіміз солай болып жүреміз. Өзіміз де әлі бала Ол сезініп. қартайғанда бір бала. Сексенге қалай салып әлі жас жоқпын деп қойды. Жассыз ғой әлі, жассыз, қайда әлі жүресіз. Денсаулық болса болды, жүре беріңіз. Балаларыңыздың арқасында әлі жүресіз, қорықпаңыз. Ал барлығымызда да сол отбасыларымызда қызық той томақ бола берсін. Денсаулықтарыңыз мықты болып, өмір жастарыңыз ұзақ болып, қуаныштан қуанышқа жете беріңіздер. Осылай тойлай береді бәріміздің мерейтойларымыз, алда келе жатқан мерейтойларымыз бар. Юбилейлер. Сол қуанышқа жете берейік, қуаныштан ғана басымыз қосыла берсін. Через Осылай той месяц. болғанда аспанымыз ашық болсын, еліміз, заманымыз, жұртымыз тыныш болып, сол бейбітшілік болып, нанымыз көп болып, уайымымыз жоқ болып, әліміз көп болып, осылай ойнап күліп жүре берейік. Әумин. Мынаны кофенің не артық кемшілігі бар? Кофе енді артық болып кетті. Ал енді ән, Серік ән айтам, Ардақ билейді. Ал Ардақ. Екеуі де қосылып ән айтады, ал айтыңдар. Жанат. Өзгеріп кетіпсің бұл күнде, көркіңе көз тастап ойланам. Қайырмасын бастап. Басқалай. Нұрлы бейнең қандай жарқын, арманысың қандай жаным, шынарым ай, сен мөлдірсің ерке тау бұлағындай, сен мөлдірсің ерке тау бұлағындай. Жол жатыр шақырып алдыңда, өмір тұрсын ау шаттығым, білмеймін, бой жетіп қалдың ба, шашыңда ақ бантик жоқ бүгін. Нұрлы бейнең қандай жарқын, арманысың қандай жаным, шынарым ай, сен мөлдірсің ерке тау бұлағындай, сен мөлдірсің ерке тау Енді екеуміз түсіріп жатыр. Біз оны біз айттық. Ар жақты түсіре береді. Бұны біз айтып бердік. Алдымен тағы бір өлең бастап жіберейік, оны бірақ Сурет па? Жоқ, Сосын енді шығарып бөлек алады. бастап жіберіңіз тағы да. Айтып жіберіңіз ал. Ал тағы да қосылып отырыңыздар. Қосыламыз. Обязательно. Құстар қайтып қалады ма, оны да мен жаңа бастап жібердім. Қайырмасын бастап Ал, жіберме. ал. Құстар, құстар сызылтып Ән салады, сол әнімен тербетеді даланы. Ал адамдар ойнап өмірде кекірінде жылайды алмай, жылайды алмай қалады. Ай, кетерінде жылайды алмай, жылайды алмай қалады. Бауыр басып кеткенде тамашамен келіп еді көктемде, өскен жерін қимай кетіп барады, туған жерге сыймай кетіп, сыймай кетіп барады. Ай, өскен жерін қимай кетіп, қимай кетіп барады. О! Thank you.